Бәріне менің атымнан сәлем айт, Нартай. Нартай, кеше мен телевизордан естідім да, біздің ауылда 40-45 градус ыстық деп жатыр. Мен соны уайымдап қалдым, сол рас па? Кім айтты оны? 20-25 градус қой. Біз жақта күн суықта, бірақ телевизордан мен естідім, 45 градус ыстық деп айтты. А, білмеймін онда, мен әлі үйден дала шыққан жоқпын. Ау, ауылда кесел ұстайды ма? Ауылда кесел ұстайды ма? Жоқ, ой, ауыл ұстайтын 81 деген Жомарт қой. Ей, дурак болып қаласың ба? Кесел, кесел ұстайды ма ауылда? Ей, өз балдардың арасында Нарман жолдың сол Жомарт, 81 деген Жомарт ұстайды ауылда. Ей, дурак, колхоз, кесел, кесел, телефон. Кім ол кесел деген? Қандай бала ол, танымаймын оны мен. Ей, миды ашпаңдаршы. Шынды ма? Ей, Нартай! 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 Дурак! Колхозник!